көгендік жок. Жок, эстин жокпу? Көгендік. Жок, басса эшине сондай айткан жок. Эшине эстин жокпу сол туралы. Кур кол чыкпасын деп сатып жүрөт го. Казыр энди калада энди теңге пенгесин сатып жүрөт, энди ауылдарда мисалга жиендерге жылкысын сатып ет жүрөт. Жибин сатып жүрөт деген сыяктуу сондай шар. Көгендік? Жоқ, естімедім. Көгендік жаңа түскен келінге мал атайды сыйлық, тағы не? Кішігірім сыйлық дейді. Көгендік туыс, ілік, жырағат адамдардың қонаққа келгенде балаларына сый құрмет ретінде берілетін мал. Ол қой, қозы, бұзау, сиыр, бота, тайлақ, ат болуы мүмкін. Ол бала үшін қуаныш, сый болса, ал ата-анасы үшін құрметтеудің белгісі десе де болады. Көгентіп малды өңірлерде әлі қолданып келе жатқаны, бұл дәстүрдің сақталып, жалғасын тапқаны қуантарлық. Өтірік айтқан. Өтірік айтқан. Жоқ, естіген жоқ. Ол не айтып бересіз бе? Құлаққа ұрған танадай. Бірінші рет естіп тұрмын. Тып-тыныш жай жерді айтады. Құлаққа ұрған танадай бұл тұрмыс тіршілік негізінде қалыптасқан фразеологизмдердің бірі. Қазақ халқы байырдан тұспалдап айтқанды жақсы көреді, өзінің сөйлеу мәнерінде де осыны қолданатын болғаннан кейін бұл сондай тұрақты тіркестердің бірі. Негізгі мағынасы ол тыныштық дегенді білдіреді. Неге құлаққа ұрған танадай? Өйткені қазақтар бұрыннан төрт түлікпен бірге көшіп қонып жүрген, өзінің тұрмыс тіршілігінде салт-дәстүріне етене еніп кеткеннен кейін оның сөйлеу мәнеріне де араласқан, сондықтан танадай деп осылай пайдаланылады, бірақ қазіргі уақытта бұл өте жиі пайдаланылмайтын тіркестердің бірі.